қош ханымдар мен мырзалар. Кешіріңіздер жүргізушісі. Нұрлан қоянбай. Түнгі студияда. Еш ара достар, еш ара. Ұлттық арна эфирінде түнгі студия жобасы менің әріптестерім Данияр Бекжанов. Нұрмахан Мұханұлы. Және Абат Бенд. Шоуымыздың істейм бәл? Сеттік. Тамаша шоуымызды бастайық. Нұрмахан, бүгін қандай репортаж, сауалнама жүргіздің? Әдеттегідей сауалнама экспоға қазір... Экспоға байланысты, халықаралық бұл жәрменке ғой. Көрме. Көрме. Бір айдай уақыт қалды. Бірақ енді... Жалпы біз дайынбыз ба сол көрмеге? Біз дайынбыз. Бірақ бір мәселе бар. Қандай мәселе? Астананың масасы. Масасы? Масалары. Масасы. Масалары. Масасы. Әдем естіне деген басқа тіл сияқты, ә? Масасы. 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 Не болды Астана масасы? Масасы, масасы, масасы. Астана масасы саған. Енді маса ол тәртіпке бағынбайтын. Жалпы әр аймақтың масалар бір айырмашылығы бар ма? Иә. Мысалы оңтүстіктің масалары қандай? Ой, біздің масалар... Өзі кәсіпкер масалар ғой өзі. Шағатта кетіпті. Шаққанын білмейсің де. Білмей қаласың. Кешірім сұрап, сүртіп кете ма шаққанды? Астананың масасы енді. Астананың ескертпейді ғой екен. Ескертпейді. Ескертпей келіп қала салады ғой. Ол деген мына жерде бір орамал салып шағады ғой бүйтіп. Енді шаққанын білдіртеді. Енді ол масалар бірдеңе істеу керек қой. Енді Экспо дәл жаздың уақытына келіп тұр. Мен енді халықтың пікірін сұрадым. Масаларды не істеу керек? Және... Елімізде басқа сұрақ жоқ. Сол маса ғана ғой бізде қазір. Экспоның қазір барлық мәселесі шешілді. Маса шешілмей тұр. Олар өз тендерін сұрап отыр ғой масалар. Олар да өздерінің жаңағы несін алып болсақ деп. Несін? Экспоға қызығып отыр ғой масалар. Жазда Астанада экспо көрмесі өтейін деп жатыр. Бірақ әлгінге дейін масалардан құтылған жоқпыз. Сіз өзіңіз неше маса өлтіруге уәде бересіз? Наверное, 100 штук. Может. 100? 100, иә. Қалай өлтіресіз? Осылай. Маса өлтіремін, өйткені мен маса не істемейді, келмейді, шықпайды. Сіз сонда тек қана өзіңіз ойлайсыз? Иә. Енді неше маса мешатын деді, соны өлтіру керек. Ешқандай, мен кетіп қаламын, өз қалама сондықтан. Қай қалада тұрасыз? Ақтауда тұрамын. Енді өзіңізмен бірге Ақтауға неше маса алып кетуге уәде бересіз? 10 шақты. Жалпы масаларды қалай өлтірген дұрыс? Қолмен. Дәрімен? Дәрі сеуіп. Енді бәрінде дәрі табыла бермейді ғой. Ең дұрысы қол, иә? Қол, әпшке. Әпшкемен ұрып үлгересің ба? Не үлгеремін. Аяғым қасында болса. Жеке сіз өзіңіз қалай өлтіресіз? Пылесоспен зорам. Пылесоспен. Шаң сорғышпен. Шаң сорғышпен. Өте жақсы әдіс екен. Баршаңызға құлақ қағыз. Рабакринмен зорамыз. Рабакрин деген пылесоспен. Сіздер бас тартасыздар өлтіруден. Оларды өмір сүрсін. Жалпы масаларды қай қалаға жіберген дұрыс? Шымкентке. Неге? Білмеймін. Бірінші келген ой сол. Уақытша Алматыға. Алматыға. Жоқ. Шымкентке. Астана үлкен масаларын көрсін. Мүмкін әр қалаға бөліп береміз? Жоқ, Ақтауға керек емес деп. Жоқ, керек емес. Ау, сізбен бірге кеткен 10 шақты масаны не істейміз? Оны өлтіріп тастаймын жолда. Жолда? Иә. Ол Астанада өлтіре салайық та? Жақсы, Астанада да өлтіре саламыз. Қала тұрғындарының масаны жоюға деген құштарлығы дәл осындай. Нұрмахан Мұханұлы, Рамазан Ақкүміс, Арай көрші, Әбіл, Коммуник Әбіл. Арнайы түнгі студия үшін.
халық дайын. Халық дайын. Халық дайын. Масаны өлтіруге дайын. Масаны өлтіруге дайын. Мен бәрін дайындап қойдым. Әрқайсының мойнына 10-10 масадан іліп кеттім. А неге барлығы Шымкентке жіберек дейді масаны? Мен соны түсінбедім. Мен де таңғалдым. Не үшін? Не істеп қойды Шымкент дедім. Шымкент енді қонақ жай ғой, масалады әдемі қарсы алатын шығар. Жоқ, мен есімше Шымкенттің масалары осы жақта жүр дейді қазір. А, солар екен ғой, шағы кетеді деген. Айтты, Астананың масалары бір шығып кетеді ғой, қазір шағы тұра береді олар. Осы жер жылы екен деп. Азан не жағады ғой. Жергілікті Астананың масалары осы жер екен. Қой, маса туралы. Бүгінгі түнгі студия бағдарламасының тақырыбы маса. Астананың масасы. Масасы. Қошеметтеріңіз Нұрмахан Мұханұлы. Рахмет. Бағдарламамызды бастайық. Студиямызда қазақтың ерке қызы Мақпал Жүнісова ханым. Құрметіңіз, қош келдіңіз. Мақпал ханым, уақытыңыз бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Қазір білеміз, концерт кеше ғана Қарағанды қаласында. Кеше иә, өз елімде Қарағанды қаласында үлкен концерт болды. Қайтадан дискотека болған шығар. Иә, болды. Елдер өте жақсы қошемет көрсетті. Қатты қуанып қайтып осы сіздер шақырғаннан кейін бір күн шешемнің жанында еркелеп жатайын деп едім. Иә, осы түнгі студия шақырғаннан кейін қой барсам барайын. Көп болды шақырмағандарына деп. Тамаша, рахмет сізге. Біздің студияда да еркелеуге болады. Бола ма? Иә, біз жалпы бүгін қазақтың ерке қызы келгеннен кейін бізде еркелейік, жалпы еркін жүргізейік. Еркін жүргіземіз. Бүгін сценарий жүргіземіз ба? Апалам. Сценарийсіз өзіміз еркін. Енді сіз бастықсыз ғой, өзіңіз білесіз енді. Осы программаның бастығысыз сіз ғой енді. Сөйтіп айтпаңызшы. Қалай жүргізем десеңіз өз еркіңізге. Сөйтіп айтпаңызшы, ана жақта бір кісі сөйлеп отыр. А, солай ма? Слышал, да? Естідіңіз ба деп. Дыбыс шықпай қалды. Тамаша, еркін жүргіземіз, қошеметтеріңіз. Енді, Нұреке, шыны керек, осыған шейін, осыған дейін жалпы Мақпал ханды тек теледидардан ғана көрдім. Сондықтан да мен үшін Мақпал ханым жалпы көп қазақ халық үшін, көрермендер үшін енді жұлдыз ғой шынымен де. Мен қазір сценарий бойынша жүргізейін, Нұреке. Өйткені мен қателесіп кетуім мүмкін, Нұреке. Сен еркелемейсің, иә? Мен еркелемеймін, Нұреке. Онда сен маған көмектесір кейде. Иә, кейде көмектесемін. Тамаша, онда баста. Ең бірінші бастаймыз. Жалпы Мақпал ханым, ойлағанымызда сіз осы студияда еркелеп отырсаңыз мүмкін осы жерге де мен орныма отырам десеңіз де болады. Жоқ, рахмет. Өз орным ұнайды. Тамаша, Данияр. Енді біз сізге жалпы енді сахнада көп көреміз. Енді сіз әнмен қатар биді де жақсы билейсіз, оны мойындау керек. Соны мен мойындағым келмейді шынын айтсам. Неге? Енді мен биші емеспін ғой. Мен жай бір ырғақпен жай бүйтіп бұраңдаймын енді. А ол биші деген ол үлкен маман ғой ол. Мамандық иә. Оның өзінің бір кәдімгі күнделікті аяғыңды былай көтеріп кәдімгідей ол жаттығу болу керек. Ол кәдімгідей мұғалім болу керек, ұстаз болу керек би сабағының. Мен жай ғана бейтсем, соны қатты бересіз дейді Құдай ау. Менің ойымша сіздің биіңіз жалпы тойда күшті пайдалануға болатын сияқты. Тойда одан да жақсы билейміз. Сахнада кішкене биткеннің өзін биледі деп айтады. Тойда еркін жүресің ғой, өйткені халықтың бәрі билеп жүргеннен кейін сен бүйтіп тұрғаның тағын қайсыз. Халықпен бірге қуанышта бірге қуанамыз. Жалпы концертіңізде үнемі халық билеп кетеді. Самал бар ғой. Бәрі емес, ішінде арқасы бар адамдар болады. Жақында байқап, Атырауда қателеспесем, Инстаграмда қазір... Атыраудың, иә, апай, ол кісі кәдімгідей 7-8 баланың анасы. Бірақ сол мен маған сол видеоны өздері жіберіпті, өздері түсірген ғой, балалары түсірген екен. Қазір сол видео хит болып жатыр Инстаграмда. Соны мен айтам, сіздің аналарыңыз қатты билейді екен деп енді жаңағы өзінің несіне жазсам айтады, менің анам дейді таңертең кешке дейін жұмыстан келгеннен кейін дейді сіздің музыкаңызды қойып қояды да сол билеп жүреді дейді, сізді өте қатты жақсы көреді дейді. Біз де айттық дейді, мама билемей ақ қойшы десек, жоқ, мен Мақпал 2 жылда бір келеді,
мен жаңа қатты билеп алуым керек деп айтады. Мысалға, мысалға ол кісі... Жаңа билейтін апайымыз, ол кісі таксиде келе жатса, сіздің әніңіз қосылып кетсе, ол билеп кетеді таксиде. Ол да мүмкін, ол да мүмкін. Негізі бұл жерде отырған... Экранға назар аударайық ендеше. Сізге жалпы, егер мысалы, сіз ән айтқаныңызды қасыңызда билеп жатса, сізге кедергі ме жоқ, керісінше? Үлкен кісілер шығып кейде бір билеп кетеді ғой, кедергісі жоқ. Кішкентай балалар көп шығып кетеді ғой кейде. Шығып кеткенде сол ана балалардың ішіндегі бәрі дарынды емес қой. Бір үш бала ритммен жақсы билесе, 97-сі билеп. Ана кісілі против ритмі билейтін балалар болады. Сол кезде ананы қарап өз ритмінде шатысып қаласың. Ойбай деп, сосын билемей тұрып қалам мен кейде ше. Сондай болмаса енді... Сізде мынандай болдың мысалы сахнада? Бұлай қысылып, бірақ айтыңыз керек болды. Бар, бар деп. Жоқ, айтпаймын мен. Мен өзімнің жаңағы, маған жақсы бір көңіл күймен келген шынайы шыққан адамдардың көңілін қалдырмаймын. Ешқашанда бәрі дұрыс деп. Мақпал ханым, қазір дәл осы бағдарламаға Қарағандыдан келдіңіз, қателеспесем. Ұйықтамады деп естідік шыны керек. Иә, таңғы төртке дейін менің анам бәрі сол Қарағандыда тұрады, туған туысқандарым. Сол кісілермен концерттен кейін шай ішіп, әңгіме соғып, одан кейін келіп, басты жуып дегендей. Түнгі студия шақырды ғой құрсын, ана кешегі лакты алған, лактың бәрін жуу керек қой. Сосын ана тіл көз диет дейді. Сосындай спичкінің үш талын мен өзімді аластайын бейтіп, қап қара түтін шығады ішінің менде. Үш рез аластағаннан кейін барып түтін ағарады кәдімгі дейін. Сондайды маған үйретіп қойды. Қанша жыл болды жасап жүрмеңіз? Осы бірақ жыл болды. Бірақ жыл болды? Бір жыл болды, соған дейін білмеппін мен соны. Маған үйде кейде сөйтіп жасайды, мен сенбесем де отырам. Әйеліңіз ба? Әйелім кешір айтып қойын, әйелім келе жасап қойды, сен бе сен де отырым, бош тезді. Жоқ, шынымен сонда кәдімдей тазарып қағы, елі адам өзін-өзі внушат етеді ме, әйтеуір кәдімдей тазарып қағы сияқты олам. Сөз содан қайда ана беттегі 5 тонна краскының бәрін өшіріп жуғанша, сол таңғы төрт болды. 5 тонна деген ойлан қосы. Өзім 5 тонна деп айта берем мен, көп жақпаймын ап, көнісі пудра. Шамамен неше тонна? Жоқ, кішкентай бір екі капилят тон таналды бейтіп, етесіз да бейтіп-бейтіп. Міне жерде кішкентай әжімдер бар, соны бейтіп жауып қоясың. Сосын пудыраны кішкен жылтырағанынды басып етесің, мен жерге кішкене румяны жағасың, кірпік жалғайсың. Адам көзі кіші болғаннан кейін кішкене көзді көтеріп тұрады. Мысалы, мен көзімісінде кішкен стрелка қазір көбірек болып тұр ғой. Солында кірпікті жалғағаннан кішкене көздің үстінде как будто операция жасап қойған сияқты болып тұрады. А мына кірпікті алып тастасаң жалпайып қалады. Ол енді өнер адам болғаннан кейін оны немене жасырудың қажеті қанша. Біз сахнаға шыққаннан кейін анбаған ылғи баяғыда қабекең айтушы еді марқұм Гүлдер ансамблінің директоры. Әй Мақпал, көзіңе ана кірпік жалға. Анау жаңағы Дворец Республиканың ең соңғы қатарындағы адамдар сенің көзің бар ма жоқ па білмей қалады деп. Сол ана кірпік жалсаң кішкене көз үлкейеді ғой. Осы үстінен тағы да бірдеңе жағады. Қазір енді бояудың небір тәсілдері шығып жатыр. Ол кезде де кірпіктер болды ғой. Ол кезде сиырдың кірпігі сияқты дәу болатын мына. Ол вообще көзіңді аша алмай қаласың. Мен вообще көзім жұмып алып айта беретінмін. Иә. Өзім кірпігім әдемі менің. Қайырылып тұрады бүйтіп. Сол ортасына бүйтіп-бүйтіп 5-6 штугын бүйтіп жабыстырса көзің ботадай болып шығады. Шынымен де үйренетін нәрсе екен. Мен негізі көзім мысалы осы. Жоқ, сізге болмайды ғой енді. Сіз басқа болып кетесіз ғой атыңыз, басқа болып кетесіз. Болды. Мен түсінгенім ойша, бүгін маған өзді айтуға болмайды. Аяғын босып байып отырасың. Кеш шарық деп. Кеш шарық. Енді жалпы осы бағдарламада шаршап келді дегеннен кейін, Мақпал ханым шаршап келді дегеннен кейін, біз арнайы мына жерге жастық дайындап қойған болатынбыз. Құдай айтсын. Құдай айтсын. Арнайы мен дайындап қойдым Мақпал ханым сізге. Сыйлыққа ма?
Сыйлыққа, иә. Сыйлыққа. Мысалы, бір автобуста бір керек болып қалса, мысалы, машинада деп. Иә, иә. Жолда көп жүресіз, сондықтан да сізге ыңғайлы болсын. Бұл диванның түсіне ұқсайды. Мынаны астыма салып отырсам бола ма? Бол. Биіктеу болып, әдемі болып. Әйтсе жалпиып қалдым жан, жалпиып отырмай. Диван ішінде жоқ болып көрдіңіз. Өзі кішкентай адамдар, кішкене келген досына көпшік салып қойсаңдар, тіптен әдемі болып отырамыз. Жалпы ауылда айтады, жастыққа отыру болмайды, болады, сол жағы. Ойбай, сондай бар ма? Бар, иә. Мына жантайып жататынды бар ғой бізде. Жантайып жатуға болады, иә, құрсын жарайды. Жалпы әбірейін. Жалпы жастыққа отыру. Былайынан бүйтіп отырады, иә. Мен ұйықта қалсаңыз. Жалпы Мақпал ханым биыл тағы сценарий қарау болмайды. Рекорд жаңартқан екен. 1981 жылдан бастап елімізді аралап концерт беріп жатыр. Қазір рекорд, жалпы концерт аралаған еліміз бойынша биыл 36 рет болған екен. Рекорд. Менің ойымша енді халықтың еңбек сіңірген әртісімен қатар елге жалпы еңбек сіңірген географ деген атақ беруге болатын сияқты. Менің ойымша 36 рет. Жалпы Қазақстанды аралап. Қазақстан аралап, жалпы шағын естімеген ауылдарға барған кездеріңіз болды ма сіздің? Болды. Біз мына әсіресе гүлдер ансамблінде жүргенде көп бардық. Ауыл-ауылда станцияларға дейін ауыл еңбеккерлеріне, мынау қызылша егіп атқан, мынау даладағы қызылшашыларға да барып жеке концерт берген есімде. Қолыма домбырамды алып алып өзім жалғыз жаңағы ол жерге көп бармайды. Мен жаңа шақырса бара беретім. Өзім негізі ән айтуды өте жақсы көрем. Сондықтан да ондай жерлерге намыстанбаймын. Тіптен жақсы ауылдың қарапайым адамдары керемет жақсы қарсы алып атады ғой. Көп бардық біз ауылдардың бәрін араладық. Күніне 5 концерттен беретінбіз. Я таңертең 11-ден бастаймыз концертті. Түнгі сағат жаңағы 11-де 12-де бітеміз. Таңғы 4-ке дейін банкет, беш бармақ. Солай енді жастық қой. Жастық кезде біз шаршамайтын едік. Таңертең жолға шығасыздар ғой. Иә, сол автобуспен ол кезде. Шаң-шаң жолдың бәрімен жаңағы біз әлгі ауылға келгенде шашымыз, қап-қара шашымыз, ол кезде орамал тақпайтын едік қой, жаспыз ғой. Шашымыз әлгі шаң пепельный цвет болып тұратын неден, иә. Терезені ашып қойып шаңды жұтып жүре беретін едік қой. Сөйтіп келеміз де ғана сулап бас келіп сулап деп қарайтып қоямыз. Бірақ енді кигіз сияқты отырады. Ол кезде шаш деген мынандай. Қазіргідей енді шаш жоқ қой, қазір уже қалды ғой шаш деген. Баяғының шашы сол сөйтіп жүріп ақ, жуынбайтын едік қой. Ойбай. Жуынбайтын. Ауылдарда білесіз ғой, ауыл аралайсыз. Ол кезде андай душ деген жоқ, іштеген жоқ мындай. Бірақ раковина соған ана немене кипятильникпен суды нетіріп басымызды жуып, қалған орамалды сулап алып, сөйтіп денеміздің бәрін сүріп жүре беретін біз. Сондай уақыт болды. Қазір бәрі жақсы. Қазір Құдайға шүкір ғой енді. Сіз райдерыңыз бар ма? Райдер деген жоқ менде. Мен өмір ондай болмаған ғой біз енді біздің заманымызда. Солай кетіп қалдық, маған кейде сұрасам, мен өзім бір құлағыма бір ерсі болып естіледі. Иә, комтаңызға не әперіп қояйық? Не жейсіз, не ішесіз? Қандай машинамен қарсы алайық дейді. Үйленген кезде мінетін машинаның аты неме еді? Лимузин. Иә, сондай мен қарсы алайық па деді бір күн. Қой құрысын бармақ деп сол машинеге отырмай ақ қояйын. Өзімнің размерім болса болды дедім мен. Өзім сыйсам болды дедім, жектер қатып күледі. Жалпы сізге қай көлік ыңғайлы, мысалы күтіп алған кезде болады ғой, бір не болса да? Бәрібір мен кейде қарсы алмай қалған кездерде болды. Мен таксиге отырып кете беремін ары қарай. Ондай да болды. Оңай жер екен. Қарсы алатын адамдар ұйықтап қапты. Бір тойға шақырған ғой. Гостиницасын бірақ айтқанда тәуба. Содан кейін ана таксиге елдің бәрі маған қарап тұрады ғой. Бұл қыз қайда келді, кіммен келді, қайда кетіп бара жатыр дегендей. Бірінші ыңғайсызданады екенсің, бірақ бәрі бүйтіп қарап тұр, маған ешкім қарсы алмайды. Чемоданымды сүйреп сорладым сияқты. Звондасам анау алмайды ғой. Ішімнен боқтап келе жатыр менді бірақ әлі басы қатты болса аяғы тәтті болады дейді ғой. Одан кейін ойбой кешірім сұрап, әлгі үстінен тағы да ақша төлейтіндер бар кешірімге. Мынау біздің кешіккеніміз үшін деп. Жақсы екен, ұшып бара жатқан кезде солай ойлайсың, кешігіп кетсе екен. Күтіп алмаса екен, үстінен қосып береді екен. Сөйтіп жоқ, енді барған жерде қазір енді жаман бір сондай бір машинамен ешкім қарсы алмайды. Қазір Құдайға шүкір ғой, екінің бірінде иә жарқыраған машинелер бар. Біз өмір әкімшілікке бір звондап көрмеген адаммын мен. Мені қарсы алыңыздар,
мен келе жатырмын деген әңгіме болмайды. Бір ерекше күтіп алды деп бір жер айта аласыз ба? Еске түсіріп осы қанша концертте болдыңыз, осы аудан бір ерекше күтіп алған еді деп. Атырау. Атырауда. Атырау өте жақсы қарсы алады. Енді қалған облыстарда былай көрініп кетеді. Оған да шүкір дейміз, шүкір дейміз. Құрметті Мақпал ханым, жалпы ғаламторда қазір жұлдыздар жайында мағлұматтар, жалпы ақпараттар өте көп. Бірақ енді ғаламторда көп мағлұматтар рас болып жатады, кейде өтірік болып жатады. Сондықтан да біз сізде жайлы көп мағлұматтар жинадық. Солар қайсы рас, қайсы рас емес екен, өзіңіз айтып отырсаңыз. Біз осы жерде сізге оқып берсек. Жақсы оқып береміз. Сонымен кеттік. Ең бірінші болып Мақпал Жүнісова жалпы 1964 жылы 11 қаңтарда ақыштың Флорида штатында дүниеге келген екен дейді. Рас па? Рас па сол? Өтірік. Өтірік кеттік. Келесі Мақпал ханымның қарапайымдылығы сонша Инстаграм парақшасында барлық оқырмандардың хаттарына жауап жазады екен. Енді мен өзім ұйқым бұзылған адам. Өте аз ұйықтаймын. Түнде 3 сағат, күндіз 2 сағат, 5 сағат ұйқым бар. Сосын отырам да енді халыққа жауап жазамын. Қасымда күйеуім жоқ. Өзім жалғыз қатын болсын жаза беремін ғой деп отырамын. Ары қарай жалғастырамыз. Жалпы Мақпал Жүнісова деген атау жалпы атақ, ол тек сахнадағы лақапаты ғана дейді. Шын өмірдегі атауы Айгүл Боранбаева екен дейді. Құдай сақтасын. Құдай сақтасын дейді. Келесі сұрақ. Қазақтың ерке қызы деген атақты Мақпал ханым патенттеп алған екен дейді. Біреу өз қызын осылай еркелеткісі келсе, Мақпал ханымға төлем ақы төлеу керек дейді. Сондай заң бар дейді. Рас па? Жоқ. Өтірік бол, ғаламтор. Мақпал Жүнісова футболды мықты ойнайды екен дейді. Мектепте ойнағам. Шымен бе? Иә, балалармен футбол ойнайтын. Шымен, онда рас екен. Рас екен. Мақпал ханымның күлкісі атақты актер Джим Керриден 2 тон жоғары екен дейді. Мүмкін. Мақпал ханымның ерке қыз болғаны сонша тіпті үйінде қызы Мерейге де еркелейді екен. Иә, еркелей. Тамаша. Көбісі рас болып шықты. Сұрақтарымыз. Енді Мақпал ханым, келесі айдарымыз өзімізге қатты ұнайтын еркін микрофон айдары. Көрермендер сізге сұрақ қоя алады. Сәлеметсіз бе Мақпал ханым. Мен сіздің балалық шағыңызды еске түсіргім келіп отыр. Мектепте қай пәннен 5 болдыңыз? Ән сабағынан басқа. Қазақ әдебиеті, орыс тілі, дене шынықтыру, ән сабағы, қалғанның бәрі 4. Енді сұрақ Мақпал ханым. Қай сабақ сіз үшін қиын болды? Химия. Бір түсініксіз пән. Бір сабағынан қалып қойсаң болды химиядан, екінші сабақ. Өте қатал болды мұғалім. Екіні бұт дейтіп қойып қояды ғой. Ой, қатты қатал болды ғой вообще. Сол мына оқуды бітіргеннен кейін институтты бітірдік. Содан кейін кейде түс көремін ғой. Әлгі мұғалімдерді көремін ғой дәсіп бұр. Шошып оянамын ғой. Неужели әлі мектепте оқырсың? Келесі сұрақ. Сәлеметсіз бе Мақпал апай. Сіздің үйіңізде гардеробтың ұзындығы қанша, аяқ киім салғышты есептемегенде? Апа, киімдеріңіз көп бар. Ой, оны есептемек. Сахналық киімдер. Менің үйім бар ғой, былай сырттай қарағанда үлкен сияқты болып көрінеді. Бірақ ішінде бір бөлме. 94-ші салынған үй ғой. Сол ана бір қабырғамда осындай салынған не бар, осындай размер анау. Светке дейін. Иә? Yeah. Қанша метр ол? Иә деп қоймын, білмеймін ғой. Ойбай, құдай. Иә. Осындай міне, осындай мына шетіне дейін осындай ұзын шкаф бар. Төбесімен бірдей. Бір 3 метр, 3,5 метр ау болады ғой деймін. Соған бәрі сият дейді. Рахмет. Енді біздің көрермендердің арасында жалпы сұрақтан бөлек, шынымен де Мақпал ханымға өзінің жүрек жарды тілегін айтқысы келетін көрермендер де бар екен. Қайырлы кеш Мақпал ханым, мен сізден кіші боламын. Сізді өте сүйіп тыңдаймыз. 40-тың бірі Қыдыр дейді ғой. Сізге өте студент, сіз студент кезінде бізде студент болатынбыз. Енді сол кезде жіп-жіңішке қыздар едік. Міне бүгін толықсыған үлкен ана болдыңыз. Біз де анамыз. Сізде мінекей жақсы тақырыппенен жаңағыдай анаға тағзым деген концерт өтіп жатыр екен. Алла соны сәттілік қып тілесін бәріңізге. Жақсы көрермендеріңіз өте көп сіздің. Иә, сол көрермендеріңіз жақсы тілеулі сізге.
Бізде өте сүйіп тыңдаймыз сізді. Рахмет. Алла тағала сізге енді жақсы мықты денсаулық берсін, мол бақыт берсін. Мерейдің қызық қуанышын көріңіз. Ана махаббатына бөленіңіз. Еліңіздің ерке қызы болып жүре беріңіз. Алла сізге жар болсын. Тамаша, тілектеріңізге көп-көп рахмет. Бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырайық. Мақпал ханым, енді біз жалпы түнгі студия бағдарламасында біз келген қонақтармен ойын ойнаймыз. Енді сізбен бүгін ойын ойнатпаймын деп Данияр бір қысылды. Сізше ойнамай-ақ қойшы апаңмен. Апаңмен. Апаңмен ойнамай-ақ қой. Онда сізден ән сұраймыз, рұқсат болса. Пожалуйста. Ән болады. Пожалуйста. Тамаша, қабыл алыңыз. Шыретіп жан келгенде ойламайды күй кешем деп шерменде шаттығың мен мұңды сәттің алмасу заңдылығы бұл өмірдің білгенге өмір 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 деген тамаша қуан әне жүрегіңді балаша көңіл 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 көптің жаңаша бәрі жақсы болады екен қаласаң болады екен қаласаң өмір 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 неткен тамаша Сулап өтір бес күнде Өр ағысты толқындардан нәрасып Жадырайық өмір деген көшкінде Өмір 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 деген тамаша Қуан әне жүрегіңді балаша Көңіл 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 көптен жаңаша Бәрі жақсы болады екен қаласаң Жайнап тұрған жарқын бар көгіңде Бақыт сәуле төгіп тұр ғой төріңде Бірақ рет келесің бұл жалғанға Сондықтан да қиындықтан Бәрі жақсы болады екен қаласаң Өмір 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 деген тамаша Қуан қәне жүрегіңді балаша Көңіл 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 көптен жәнеша Бәрі жақсы болады екен қаласаң Өмір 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 неткен тамаша We'll be right back.